Смағылып 2011 жылы ұлттық қауіпсіздік комитеті шегара қызметіне оқуға түсіп, сол уақыттан бастап әскери қызметте. Ол бұған дейін Мақтарал ауданында Түркістан облысында жұмыс жасаған. Айтуынша шегарада үлкен жауапкершілік керек. Өйткені заңсыз тауарлардың, контрабандалық заттардың жолын кесеміз дейді. Бүгінде осында еңбегі еленіп Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевтің алғыс хатын арқалады. Бүгінгі алып атқан марапатыма өте қуаныштым. Бүгін Қазақстанның шекарашылар күніне 30 жыл толып жатыр. Соған барша Қазақстан азаматтарына тілейтін тек жақсылық, отбасыларыңызға амандық, көптен-көп рахмет айтқым келеді. Әкім облысынан марапат алып отырмыз. Соған сіздерге тек қана жақсылық, отбасыларыңызға амандық, ешқашан ауырмаңыздар, шекарамыз берік болсын. Салтанатты шараға ұлттық қауіпсіздік комитеті, облыстық қалалық департаментінің басшылары, Шымкент гарнизоны күштік құрылымдарының ардагерлері қатысты. Сондай-ақ шекара қызметінде еңбектері еленіп, ел тыныштығы үшін күресіп жүрген азаматтарда алғысқа бөленді. Дамир Ильдарұлы Сатин марапатталды. Мұнан соң салтанатты шара концерттік бағдарламаға ұласты. Қазақстан Республикасына танымал әншілер сахнада әннен шашу шашты. Ал мың бұралған бишілер келушілерге көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Нұргүл Жолымбетова, Владимир Соколов, Нарньюс.